Сіздің айтқан кісінің түр сипаты қандай еді өзі? Несі қандай? Жоқ, енді жаңа сіз қылмыскер деп тұрсыз ғой, соның түр сипаты қандай еді деймін да. Оны мен қайда білемін, киіммен жүр ғой. А, енді сол адамның түр сипаты қандай деп сұрап тұрмын да енді. Мынау адамды қалай қалай таниды, а? Дұрыс айтып тұр ғой, Басеке. Сол адамның түр сипаты қандай еді дейді. Бір мектепте оқыдыңдар ма? Не ол түр сипат деген, а? Тур емес, түр сипат дейді. Авторобот қой. Фоторобот де, ақымақ. А, иә, иә. Оқымаған. Оның түр... Фоторобот. Зеленая футболка, ветровка и кепка. Черная мужчина, загорелая такая. Ух,